Гиззатов Саялбек Махамбетұлы, тарихшы, тарих ғылымдарының кандидаты. Бүгін мен енді еліміздің тарихындағы ерекше орын алатын Бөкей Орда тарихы туралы айтқым келіп отыр. Жалпы біз қазіргі таңда Қазақстан өзінің территориясы бойынша әлемде 9-шы орын алады десек, оған осы Бөкей ордасының өзіндік қосқан үлесі бар. Неге? Себебі Еділ мен Жайық аралығын тарихтан білетініміздей, қазақ халқы бұрыннан өзінің атақонысы деп санады. Жаңағы Ноғай ордасы кезеңінде қазақтар мен ноғайлар бірігіп жайлады. Кейін жаңағы осы Ресейдің басыбайлық құқығынан қашқан шаруалар осы жайықтың бойына қоныстанып, кейін Орал казақ әскері пайда болып, осы өзіміздің қонысымыздан біртіндеп айырыла бастадық. Сонымен қатар тарихтан белгілі 1731 жылы Әбілқайыр хан жаңағы Ресей империясының бодандығын қабылдады. Яғни осы кезеңнен бастап қазақтардың, соның ішінде кіші жүздің тұрғындарының жайылымы тарала бастады. 1734 жылы қазақтарға осы Еділ мен Жайық аралығында еркін көшіп жүруге тыйым салынды. Ал кейін 1742 жылы жаңағы осы Жайық өзеніне жақындауға мүлдем тыйым салынды. Соның салдарынан осы қазақ халқының атақонысы біртіндеп тарыла берді. Енді осы бірақ қазақ халқы Бөкей ордасын жалпы Еділ мен Жайық аралығының өзінің атақонысы деп санады. Бұндай тарихи сәт 1771 жылы жаңағы пайда болды. Өйткені осы Еділ мен Жайық аралығын мекендеген Еділ қалмақтары өзінің тарихи отанына жөңкіле көше бастады. Осы кезден бастап жаңағы қазақ халқында қайтадан тарихи атақонысқа оралу жөніндегі үміт пайда болды. Кейін осы аралыққа қазақтар ұмтыла бастады. Бөкей ордасының құрылуына тағы бір себеп болған, бұл әрине 1783-1797 жылдар аралығында болып өткен Сырым датұлы бастаған ұлт-азаттық көтеріліс әсер етті. Бұның барлығының астарында отаршылық режимге қарсы шығу, тарихи атақонысты қайтару жөніндегі мақсат міндеттер жатқан болатын. 1801 жылы осы Бөкей ордасы ресми түрде құрылды. Тарихи деректерге қарасақ, Нұралы ханның ұлы Бөкей Сұлтан осы Ресей империясына арнайы хат жолдаған болатын. Яғни Еділ мен Жайық аралығында көшіп қону жөнінде рұқсат сұрады. Соның салдарынан 1801 жылы Ресейдің императоры 1 Павел арнайы рескрипт шығарып, Бөкей Сұлтанға осы Еділ мен Жайық аралығында көшіп қону жөнінде жаңа рұқсат берді. Бұл әрине үлкен істің бастамасы болған болатын, нәтижесінде осы Бөкей ордасы құрылды. Енді Бөкей ордасының ең алғашқы ханы ретінде біздер Нұралы ұлы Бөкейді айтамыз. Бөкей Сұлтан осы Бөкей ханның құрылуына, оның дамуына өзінің үлесін қосты. Көптеген қиындықтарды бастан өткерді. Егер 1803 жылы хандықта 6300 шаңырақ жаңағы мекен деген болса, ал кейін 1815 жылы оның саны 8500-ға жеткен болатын. Бұл да әрине осы Бөкей хандығындағы ең үлкен көрсеткіштердің бірі деп санаймыз. Енді Бөкей Сұлтанға әрине елді басқару оңай болған жоқ. Өйткені Бөкей хандығының жан жағын қоршаған осы Орал казактары, сонымен қатар князь Безбородка, солардың жаңағы иеліктері, бір жағынан Еділ қалмақтары, бір жағынан жаңағы қоңырау татарлары сияқты осы халықтармен жер үшін жаңағы күресуге тура келді. Бұл бағытта Бөкей Сұлтан табысты жаңағы жұмыстар жүргізді десек болады. Бөкей Сұлтан 1811 жылы ресми түрде жаңағы хан атанды. Кейін осы 1815 жылы шимен ауруынан жаңағы қайтыс болған болатын. Кейін жалпы Бөкей Сұлтанның кезін халық өте жақсы бағалайды. Мысалға қарап отырсақ, Жанұзақ жыраудың байларға құба жайлатқан, жарлыға мыңдап жылқы айдатқан, алтынды тақтың үстінде рахметті Бөкей хан өткен деп жырлап өткен. Яғни бұдан біз халықтың осы Бөкей ханға риза болғандығын, ол кезді сағынышпен еске алатындығын байқаймыз.
Енді келесі Бөке хандығындағы тағы бір кезең, бұл әрине Бөке Султан қаза тапқаннан кейінгі 1815 жылы оның інісі Шығай Нұралыұлының билікке келуін айтамыз. Негізінде Бөке ханның ұлы Жәңгір Султан кәмелет жасқа толмауына байланысты жаңағы билікке келе алмады. Ал Бөке хан көзі тірісінде осы билікті ұлы Жәңгір кәмелет жасқа толғанға дейін уақытша басқаруды өзінің інісі Шығай Нұралыұлына табыстаған болатын. Енді біз кейбір деректерден осы Шығай Сұлтанның Бөке хан тұсында осы ішкі орданы билеуге араласқандығын көреміз. Демек, бұл кезеңде Шығай Сұлтан жаңағы орданы басқаруға әбден жаңағы қажетті тәжірибені жинады деп айта аламыз. Енді Шығай Сұлтанға да осы Бөке хандығын басқару оңайға түскен жоқ. Өйткені көрші халықтармен жер үшін талас бұл кезеңде әлі де жалғасты. Жайылым жетпегендіктен бұл кезде осы жерді ерікті және еріксіз түрде жалғалу Шығай Сұлтанның тұсында дүниеге келді. Яғни Бөке хандығында жетпеген жайылыс жерлерді, қыстақтарды осы ордалықтар көршілес халықтардан жалғалуға мәжбүр болды. Енді Шығай Сұлтанның тағы бір қалдырған ізі, бұл әрине үй салдыру деп айтуға болады. 1820 жылы Каспий жағалауындағы Каневск деген посттың жаңағы маңынан ол алғаш рет осы үй салдырады. Кейін бұл үй даулы аймаққа салынды, яғни помещиктерге тиесілі жерлерге салынды деп саналып, кейін бұл үйдің тағдыры ойдағыдай аяқталмады десек болады. Алайда осы Шығай Сұлтанның қосып кеткен үлесі, бұл әрине осы қазақтарды отырықшылыққа баулу, жаңағы климаттық жағдайға байланысты шаруашылықты отырықшы өмірге бейімдеу болып табылды. Енді Шығай Сұлтаннан кейін 1823 жылы билікке Бөке ханның ұлы Жәңгір келген болатын. Енді Жәңгір ханның өзі жаңағы тарихта қарама-қайшы тұлға болып табылады. Өзім жалпы Жәңгір ханды бір жақты бағалауға қарсымын. Оның жаңағы істеген істерін, қызметін жалпы екі жақты бағалауға болады деп санаймын. Бірінші, бұл әрине Жәңгір хан билікке келгеннен кейін бүгінде көп айтылмай келген деректер, біздер енді архив деректерінен байқадық. Жер реформаларына көңіл бөлді. Оның жер реформаларын екі кезеңге бөліп қарастырып отырмыз. Біріншісі бұл 1825-1830 жылдар, екінші кезең 1831-1845 жылдар. Бірінші кезеңнің ерекшелігі, яғни 1825-1830 жылдар аралығында Жәңгір хан негізінен осы сыртқы жаулармен, көршілес халықтармен жер үшін жаңағы талас жүргізді. Ең басты мақсат бұл шекараны анықтау болды, яғни межелеу жұмыстарын жүргізді. Осы бағытта осы арнайы депутаттар жасақтап, межелеу комиссиясын құрып, жаңағы көршілес халықтармен кездесу өткізіп, территорияны жаңағы шегендеуге тырысты. Екінші кезең бұл 1831-1845 жылдар. Бұл кезеңнен бастап Жәңгір хан Бөкей ордасындағы жерлерді сұлтандар арасында бөліске салды. Енді бұл бөліске салу бір жағынан картаны қарап отырсақ, Бөке хандығының шеткі шекаралас аймақтарды осы сұлтандарға беруге тырысқан, яғни бір жағынан осы сыртқы жаудан қорғау мақсатында бұл қазақ жерлердің өзінің бір лайықты иесі болу керек, соған жауапты болу керек деген сияқты бір мақсат міндеттер жатыр. Енді тағы бір ерекшелігі Жәңгір хан осы әлеуметтік реформаларды жүргізуге көңіл бөлді. Саяси реформаларын айтатын болсақ, 12 биден тұратын билер кеңесін құрды. Енді басты мақсат бұл жаңағы ел үшін маңызды мәселелерді ақылдасып шешу болатын. Жәңгір ханның тағы бір атқарған ісі бұл 1825 жылы бұл осы медицинаны дамытуға жаңағы тырысуы. Осы 1825 жылы біз архив деректерінен көріп отырмыз. Сырлыбай Жәнібеков деген жаңа қазақты осы арнайы оқытуға жібереді. Яғни шешек ауруына қарсы екпе салу, вакцина салуға жаңағы үйрету мақсатында осы Ресей империясына оқуға жібереді. Кейін осы балаларға екпе салдырып, халықтың жаңағы денсаулығын көтеру мақсатында жұмыстанады. Енді тағы бір үлкен мәселе бұл Жәңгір ханның
өзінің арнайы ордасын салдыруы. Біз хан ставкасы деп айтамыз. 1828 жылы осы хан ставкасы ашылып, онда жаңағы түрлі саяси, әлеуметтік, экономикалық мәселелерді жаңағы шешуге тырысты. Көптеген шетелдік саяхатшылар, ғалымдар осы хан ставкасында болған кезде, шын мәнісінде осы ен далада осындай керемет зәулім сарайдың бой көтеруіне таң қалған екен. Бұл да мен ойлаймын, жаңағы осы қазіргі біз айтып жүрген, мысалға президенттердің өздерінің резиденциясы болатын болса, осы Жәңгір хан хандардың ішіндегі алғашқысы болып, кәдімгі резиденциясын қалыптастырған болатын. Енді тағы бір мәселе, бұл әрине Жәңгір ханның осы арнайы жәрмеңке ұйымдастыруы. 1832 жылы алғашқы жәрмеңке ұйымдастырды, яғни жәрмеңкені жылына екі рет өтетінде қылып жаңағы ұйымдастыруға тырысты. 1833 жылы қарап отырсақ, 500 мыңдай жаңағы бас малды осы жәрмеңкеге келген екен. 339 мың сомның жаңағы саудасы жасалған. Бұл енді мен ойлаймын үлкен жетістік. Өйткені бұл жәрмеңкеде осы мал бағып, оның өнімдерін алып отырған қазақтар өздерінің тауарларын сатуға мүмкіндік алды. Бұл да осы үлкен жетістіктердің бірі. Енді тағы бір осы хан жәрмеңкесіне байланысты дүние, бұл жаңағы орман шаруашылығының дамуы деп айтуға болады. Өйткені жаңа айтып өттім, хан ставкасының жанына бірнеше мыңдаған жаңағы мал айдалып келеді. Оның барлығы жаңағы осы шөптерді жойып, соның салдарынан құм басуға әкеліп соққан болатын. Жәңгір хан осы 1832 жылы жаңағы орман шаруашылығын дамытуға көңіл бөлді. Осы хан ставкасының, хан ордасының айналасына ол жаңағы қарағайларды, түрлі өзге де осы ағаштарды еге бастады. Бұл шын мәнісінде басты мақсат көгалдандыру және құм басуды тоқтату болды. Кейін бұл үрдіс өзінің заңды жалғасын тапқан болатын. Қазіргі таңда осы Бөкей ордасына барсақ, хан ордасы ауылына барсақ, сол жәңгіреткен қарағайлар әлі де жайқалып тұр. Енді тағы бір Жәңгір ханның атқарған ісі, бұл әрине осы мешіт салдыруы. 1835 жылы хан ордасында алғашқы осы мешіт бой көтерді. Оның ұстанған саясаты бұл Ресейдің шоқындыру саясатына қарсы деп айталамыз. Өйткені бір жағынан архив деректеріне қарап отырсақ, Ресей империясының басты мақсаттарының бірі бұл әрине қазақтарды мейлінше шоқындыруға тырысты. Яғни діні бір болса, жаңағы ділі бір болса, бұл халықты оңай басқаруға болады деп санады. Енді Жәңгір хан осы 1835 жылы хан ордасында осы мешіт ашып, жастарды, жалпы тұрғындарды ислам дініне тартуға тырысты. Енді тағы бір осы Жәңгір ханның атқарған ісі хан ордасында 1838 жылы осы алғашқы дәріхананы ашуы болды. Бұл да халықтың денсаулығы үшін маңызды болды деп санаймыз. Және 1841 жылы осы хан ордасында алғаш рет мектеп ашылды. Яғни Жәңгір ханның өзі қазақ балаларын оқыту үшін мектеп ашты. Онда жаңағы орыс тілі, арифметика, өзіміздің тіліміз жаңағы оқытылып, жастарды осы білімге тартуға тырысты. Кейін бұл мектептен біз білетін әйгілі этнограф Мұхаммед Салық Бабажанов шықты. Кейінгі осы правитель басшы болған Мақаш Бекмұхамедов сияқты осы қазақтың зиялылары өсіп өніп шыққан болатын. Бұл мектепті бітірген балаларды Жәңгір хан Орынборға жаңағы жоғары оқу орындарына тырысуға беруге тырысты. Бұл да үлкен жетістік деп санаймыз. Енді тағы бір ерекшелік, 1841 жылы осы пошта телеграф байланысы орнатыла бастады. Жаңағы кейін бұл кезеңде жаңағы қазынашылық ашылды. Бұның барлығы қазіргі біз айтып отырған заманауи мемлекетке тән жүйе қалыптасты. Кейін осы 1841 жылы қарап отырсақ, Жәңгір ханның өзі мына ғылым білімге өте қатты қызыққан, Қазан университетінің жаңағы профессоры деген жаңағы атақталған болатын. Бұл да біз ойлаймыз үлкен жетістік. 1843 жылы осы Жәңгір хан генерал-майор атағында жаңағы алған болатын. Енді қалай болғанда да Жәңгір ханның осы өркениетті қазақ даласына енгізуге тырысқандығын байқаймыз. Енді Жәңгір ханның мен айтып отырған қарама-қайшы тұлға дейтін, бұл әрине ол жүргізген саясаттың барлығы көпшіліктің көңілінен шықты деуге келмейді.
Өйткені өзіміз тарихтан білетін 1836-1838 жылдар аралығындағы Исатай Тайманұлы мен Махамбет Өтемісұлы бастаған ұлт азаттық көтеріліс болып өтті. Яғни бұл да Жәңгір ханның осы жер реформаларында, саяси реформаларында жіберген жаңа қателіктердің жемісі болды десек болады. Өйткені жер көп жағдайда осы талан-таражға түсіп, осы көбінесе осы сұлтандардың көсегесін көгертті. Ал қарапайым халық бұл әрине бір жағынан жерсіз қалып отырды. Сол себепті Исатай Тайманұлы мен Махамбет Өтемісұлы бастаған көтеріліс бұл ең біріншіден біз айтатын осы отаршыл патша үкіметіне қарсы болды. Екіншіден осы Жәңгір ханның реформаларына қарсы жаңағы басталған болатын. Соның салдарынан әрине біз Жәңгір ханды бір жағынан осы Ресей империясының қазақ территориясында жүргізген жаңағы реформаларын осылай екі жақты бағалаймыз. Қалай болғанда да Жәңгір хан бұл қарама-қайшы тұлға болып қалады. Бұл мәселе неге кезінде айтылған келді? Біз ойлана бастадық. Неге жұрттың хандарының, өзге ұлттардың, өзге елдердің хандарының бәрі жақсы болды да, ал кеңестік кезеңде біздің хандардың барлығы қаншер, жаңағы адам өлтіргіш ретінде сипатталды. Өйткені біз мына мәселені түсіну керек, біз кеңестік заманда бұл пролетариат күресі деген жаңағы кеңестік идеология болды. Яғни көп жағдайда осы байлар, сұлтандар, хандар бұлар тек қана осы халықты қанаумен айналысты, сол себепті бұлар коммунизмге қарсы шыққан кезіндегі элементтер болды деген түсінік жаңағы барынша насихатталған болатын. Ал енді біз қазір отандық тарихта көріп отырғанымыз, тәуелсіздік алғаннан кейін біздің төл тарихымыз ұлттық мүдде тұрғысынан зерделене бастады. Біз жаңағы біздің хандарымыздың, сұлтандарымыздың жаңағы елді дамытуға жаңағы бағытталған жұмыстарды жүргізгендігін көреміз. Бұл да қазіргі таңда осы отандық тарихты қайтадан зерделеуге мүмкіндік береді деп санаймыз. Сол себепті Бөкей ордасының тарихы бұл біздің ұлттық тарихымызда маңызды орын алады. Өйткені жаңа басында айтып өткеніндей, осы Бөкей ордасының құрылуы Еділ мен Жайық аралығындағы белгілі бір территорияны осы қазіргі Қазақстанның құрамында сақтауға мүмкіндік берді. Егер біздің ата-бабаларымыз бұл жайықты асып елге қарай ұмтылмаған кезде, мүмкін бұл территорияда жаңағы басқа ұлттар мекендермеді. Сол себепті осы тұрғыдан алғанда біздер осы Бөкей ордасының тарихын ары қарай зерттеп насихаттауға тырысуымыз керек біз деп санаймыз. Енді Жәңгір ханның жаңағы қызметін біз айтқанда, оның қазіргі біз айтып жүрген музей саласын дамытуға қосқан үлесін атап өтуімізге болады. Мысалға 1828 жылы ол өз үйінің бір бөлмесіне хан әулетінің атадан балаға ауысар мұрасы саналатын құнды заттарды, ат әбзелдерін, жауынгерлердің қару-жарақтарын жинастырған. Яғни біз Қазақстандағы музей жаңағы ісінің дамуын айтқанда ең бірінші осы Жәңгір ханның атқарған қызметінен бастап жүрміз. Сонымен қатар біз қарап отырсақ, осы Жәңгір хан жаңағы қазіргі таңда да бар Бөкей ордасы музей қорығында, мұнда Жәңгір ханның қару-жарақ палатысы деп сақталған. Бірақ кезінде осы көптеген қару-жарақтары жаңағы шетелдерге алып кеткен екен. Ең қызығы мысалға Жәңгір ханның, соның ішінде Бөкей сұлтанның, Пірәлі ханның жаңағы қылыштары, бұлар қазіргі Қырымдағы Бақша сарай дейміз, сол музейде сақтаулы екен. Ойлап қарасаңыз, Бөкей ордасы қайда Қазақстанның, Қырымдағы Бақша сарай қайда? Сол себепті көптеген осы дүниелер талан-таражға салынып алып кетілген. Біздер қазіргі таңда осы Жәңгір ханның қару-жарақ палатысында көптеген заттардың қайта қалпына келтіргендігін байқап жүрміз. Бұны түгендеу әрине көпшіліктің міндеті деп санаймыз. Сонымен қатар осы тағы бір айта кететін дүние, мына Жәңгір ханның өзі ғылым білімге көп көңіл бөлген. Деректерден біз қарап отырмыз, қазақ шежіресін жинаумен, әдеби шығармалармен шұғылданып, өзі де көптеген жаңағы эпикалық туындыларды жазған екен. Және бір қызығы, 1844 жылы Қазанда Жәңгірдің Мұхтасар әл-Хикаят атты еңбегі жарық көрген. Енді бұл да үлкен жетістік деп санаймыз.
Енді осы Жәңгір ханның өзі мектебін айтқанда, жаңағы емтихандарды өзі қабылдауға тырысқан, балалармен сөйлесіп, оларға ақ жол тілеп шығарып тастаған екен. Мұхаммед Салық Бабажановтың жаңағы естелген әңгімесі бар. Осы Жәңгір ханның кейін Орынборға оқуға кетіп бара жатқанда, осы сәт сапар тілеп, балаларды жаңағы шығарып тастаған екен. Бұл да біз ойлаймыз, осы Жәңгір ханның білімге, ғылымға бөлген көңілі.